Қариялар күні қарсаңында Батыс Қазақстан облысындағы екі ауылдың үлкендері тегін әрі жедел медициналық тексерістен өту мүмкіндігіне ие болды. Инновациялық жедел диагностикалық жабдық көмегімен сынамалар санаулы минутта талданып, сырқаттарға жедел көмек көрсетілді. Теректі ауданына қарасты Ұзынкөл ауылында 900-дей тұрғын бар. Жергілікті халық ауырып сырқай қалса, көрші Жаңөмір ауылына немесе 80 шақырым жердегі аудан орталығына баруға мәжбүр. Ауылда фельдшерлік акушерлік пункт болғанымен мүмкіндігі шектеулі. Сол себепті бүгін аға буын өкілдері ауылға келген инновациялық диагностикалық қондырғының мүмкіндіктерін барынша пайдаланып қалуға тырысты. Екі рет операция тұрдым. Онкологияда бір раз новый больницте. Неге грыжадан. 7 жыл болды, шүкірмін. Бүгін енді секерге қан тапсырайын деп келіп отырмын. Жақсы. Шүкір. Келіп тұрсын. Мен немін. Қуаныштымын осылай келіп жұрттың бәрін шақырып қарап атқандарына. Бірегей мобильдік диагностикалық қондырғы арқылы зәр немесе қанға талдау жасап, арнайы планшет арқылы алыстағы дәрігерден кеңес алуға, ем тағайындауға болады. Электрокардиограмма қойып, жүрек қан тамырларында тексере алады. Әсіресе Шалғайдағы елді мекен тұрғындарына көмегі мол дейді мамандар. Ауылдық жер болғасын негізінде керек. Үлкен кісілер бар бізде деген. Ауылдың үйден алып, мұнан келіп, анализ результатын бірден қарауға болады негізінде. Үлкен кісілер Жаңөмір амбулаториясына бара алмайды. Бұл аппарат өте пайдалы деген болады. Гемоглобин, биохимия анализін алып, бірнеше минуттың шығарып береді. Село Ұзынкөл. Ұзынкөл ауылын алсақ, кеше инфаркттан кейін тасымалдауға келмейтін әйел адамнан қан алып зерттеу жүргіздік. Екі әйелден бір баладан анемияны анықтадық. Төрт адамның қан қысымы жоғары болып шықты. Үш адамның электрокардиограмма нәтижелері бұзылған. Енді бүгінде тексеріп анықтап жатырмыз. Қариялар күні қарсаңында жедел медициналық диагностикамен Ұзынкөлден басқа Сырым ауданы Тоғанас ауылының тұрғындары да қамтылмақ. Басқа астана облысынан Ерденбек Сылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, 24 KZ.